Өз қолыммен істедім ғой. Тауық ше? Ой, ана тауықтікі жарытпады. А, бірінші ішіндегі сарысын домалақтап, сыртын ақпен қаптап, қатты қылып, бетін не қылып қойдым ғой, андай жаратын қылып. Ой, бармай, молодец, қолыңның дәмі шығып тұр ғой, ізі қалып тұр ғой, яғни құрт сияқты. Күшті істепсің. Приколдес. Сор. Прикол ғой. Ойбай. Күшті айтамын, иә. Прикол демесең, сеніп отырмын ғой мен саған. Білмей қалдым. Келесіде өйтіп айтпа, жарай ма? Не істеп отырсың? Жараласың ба мынаны? Жараламын мен, конечно. Әкеші. Жарышма. Айбай! Не болды? Айбай! Ойбу. Жынды болып қалғансың бе? Кешір, кешір, кешір. Подружка қылайын деп пе ең өзіңмен? Ай, мен қорқамын. Қорықпа, ей. Отырмын ғой қасыңда. Киноға болашын. Қорықпай ақ қойсаң. Астрал көріп отырсың ба? Ей, айбон. Қақтан сап ете қалды сені. Ей, кіммен сөйлесіп отырсың? Ей, балаң да. Нақұрыс болып қалғансың ба? Балаң армияда ғой сен. Ей, армияға кетсе, келген да, армияға ке, ке, ке. Уф, құдай ай. Тым жоқ қой мына жақта, иә? Баба, Ма, інім. Кіммен сөйлесіп отырсың? Мамаң да, ей. Мамам нағашылар жаққа кеткен жоқ па? Не болып кетті мынау еш? Осындайда оянып кететін бар еді ғой мен. Ай! Ниет қабыл болсын. Ішесің ба? Кесей? Ауыз ашып қойдыңдар ма? Емдету керек еді осыны. Не болды? Маған не сыйлайсың? Не сыйлаған несі? 8 наурыз ғой ертең. Не болып 8 март болса? Біздің мейрамымыз шығар. Мейрамың болса, Бопты. Өзім сыйладым. Сорлысың ғой, сорлы. Осы ғой жылда айтатының. Тойдық қой саған. Көрем ғой ертең. Іздеймін ғой. Нақұрыс. Подарка ма, сондайларды іздеймін ғой. Ойбай, ойбай, түсмай, түсмай, шешеңнің. Сауап болды, сауап болды. Так, қыраным, жолбарысым, ным. Бала күндеріңде орындалмай қалған армандарыңды айтыңдар, гештальттарыңды жабам. Менікі машина ғой сол баяғыдан. Мен саған BMW X5 әперем. Хорош. Жарай ма? Ортаңның бір гүлі болып, абыройлы болып жүрсей. Рахмет. Әкешім. Кенже балам, саған спортивный велик әперем. Ес. Анау марафондарыңа құр жүгіре бермей, великпен де қатыссай. Болды ғой. Саған, ортаншы бала, саған не жоқ? Біраз нәрсе жоқ қой негізі менде. Жоқ, саған не жоқ демей. А. Сен одан да мыналарға көрімдік бер. Түсіндің бе? 100 теңге берсеңші маған. Не істейсің оны? Не қылмақшысың? Көріп отырсың, мыналарға қаншама дүние әперіп отыр. Гикстриттен гигабайт аламын 100 теңгеге. Гикстрит Актив, Теле2, Билайн. Бәрі бар ма? Бәрі бар, бәрі бар. Ей, Милау, сенде телефон жоқ қой? Құдай. Мандараж. Телефон алып алдың ба сен, долбан? Папа, Не болып қалды? Осы құлағы емдейтіндер не дейтін еді? Лор. Сор. Айуан. Сауап өзіңе. Айбай. Шай қояйын ба? Шай ішесіңдер ма? Не болған мына балаға? Мен ештеңе жоқ мен. Құлағым естімей қалды. Ойбай, масқара мынау. Құлақ шекеден дейді ғой. Папаң ұрды ма? Ұрдым. Өзімнен де бар, өзімнен де. Не деді ол саған? Мынау құлақ емдейтіндер не дейтін еді? Лор. Сор. Құлағың естімей отырса бар ғой. Мен как раз мынау Оталайф дейтінді алып қойдым. Құлақтың шумы, бастың ауруы, құлақтың кәдімгі қан айналымы жақсарып, стресстен құтылып, рахаттанып қаласың. Күшті ғой. Мә, ішіп ал. Сенің де құлағың ауырып отыр ма? Не қыламын мен оны? Тіс керек маған, тіс. Сауап. Сквозняк болып тұр ма? Сквозняк. А, на. Не істеп отыр мынау? Ақша түседі. Хм? Ақша шақырады деп қышынып жүргеніңе бір ай болды ғой уже. Келетін ақша келетін еді ғой уже. Тірлік істесейші адам құсап. Иә, иә, бопты, қойшы. Ой, ырым ғой сондай ақша шақыратын. Отшы тыныш. Ақшаға көміліп қалмасақ болды. Ырымға сенген ырби бөледі деп. Сорлы. Ақша жоқты үйге қонақ шақыр. Ей, қасық қой әшейін түскен. Қасықты неғып түсіріп отырсың? Келетін қонаққа сәл жазып ызбандайтын шығар. Тарифіміз жоқ қой біздің. Тариф салу керек сол үшін. О, тарифқа миыңды қатырмай ақ қой. Жай-жай. Гикстрит деген бар қазір. Гикстрит гигабайттар 100 теңгеден. Жақсы екен. Содан ақ салдырып аламын. Естігенмін мен де. Семейный тарифтен шыға саламыз құрсын. 100 теңге берсе онда салып алайық та. Ту, мына дастарханның астына тығып қойған тиыным бар еді. Мә, оның астына тығып жүрсің. Ақша шақырады деп. Ә, молодец. Қақта мына жердегі тиын. Оны ақ қойдым ғой мен. Пітір садақа бердім. Пішті сорлы. Ей, пітір садақа 750 теңге ғой қазір. Ой, құш. Бізге береді ғой адамдар, малау. Ой, мынау деп. Тыныш отшы, ей. Жыбыршымай. Не болды, ей, шатынап отырсың ғой. Мынау Пиндуодуо деген тартып заказ берейін десем, дым түсінбей отырмын. Қытайша ғой бәрі. Ой, күйдіріп. Жаңа пост деген нәрсе бар ғой қазір. Жаңа пост? Соны тартып аласыз, App Store'да да, Қойшы. Play Market'те де бар ғой. Ойбай, жақсы ғой. Анау Қытайыңнан Қазақстанға солар жеткізіп береді. Уа. Қаншама жылдан бері жұмыс істеп келе жатыр. Сенімді ғой. Қазақстанның бүкіл жерінде филиалы бар. Обучениесі бар, соның бәрін үйретеді өздері. Тіп жақсы болды ғой онда. Рахмет, ей. Соны да білмейсің бе? Соны үйрету. Ей!